ассалаумағалейкум қазақ елі қайырлы күн мына өткен аптада қазақ әлеуметтік желісін дүр сілкіндірген ірі вақиғалардың бірі қазақтың әйгілі батыр қызы сайрагүл сауытбайдың америкада болып ә, және сол жерде американың мемлекеттік істер департаментінің басшысы майк помпеоның қолынан ә, және американың бас ханымы екеуінің қолынан ә, батыр әйел сыйлығын алған сайрагүл сауытбайдың уоқиғасы туралы болды ал сайрагүл сауытбайдың оқиғасына келсек кезінде мына қытайдың генестік саясаты осыдан үш жыл бұрын қазақтарға аяусыз жәншітеу саясаты жүрілген кезде қазақтан қазақстан жерінде тұрған біздің қазақтардың ішінен өте бір ұлт жанды. ұлтына ерекше жаны ашитын азаматтардың ұлтшыл азаматтардың осы қытайдағы жүріп жатқан генестік саясатқаыы аттандап қарсы шығып халық арасынан ә, дәлелді фактілерменен арыздарды жинап әлемдік ақпаратты шулатып жатқан кезі болатын ә, дәл осы көзде қозы менен қодары қатар туатын қазақтың тарихтан бергі дәстүрі бойынша осы қытайдың генестік саясатын әлемдік ақпаратқа шулатып ашып жатқан азаматтардың артынан түрлі жалаларменен ә, түрлі қаралауларменен жамандап жатқан Ө, бір топ қытайдың жалдамалы иттері қоса ақпаратқа шықты серікжанның жеке басын қаралайтын сондағы маңайындағы істеп жатқан азаматтардың барлығының мысалы сол кезде серікжанның қатарында қыдырәлі оразұлы да бірге жүрген болатын қайрат байтолла да бірге жүрген болатын осы үштіктің лаңы деп бұларға қарсы ә, қаралау мақалаларын жазып әлеуметтік желіде олардың айтқандарының барлығын өтірікке шығарып біз кеше ғана барып келдік деп бір топ қытайдан келген зиялы сымақтар кеше ғана барып келдік қытайда ондай нәрсе де болып жатқан жоқ өтірік барлығы бұлар айта береді деп серікжанның қайрат байтолланың қыдырәлінің жеке бастарына көптеген қаралау жалалау мақалаларын жазып әлеуметтік желіні олар да өз білгенінше ә, дүрліктіріп жатты дәл осындай қиян кескі ақпараттық шайқас кезінде елдер дағдарып серікжанның сөзіне сене ма жоқ әлде анау қаралаған мақалаларға сенерін білмей қалды серікжандар айтады геноцид жүріліп жатыр деп ал енді қаралау мақалалар айтады жоқ ондай ешнәрсе де болып жатқан жоқ деп дәл осындай ел екудай болып тұрған кезде әйгілі сайрагүл сауытбайқызы шекараны бұзып қашып өтті және Ә, серікжан біләшұлы арқылы бүтін әлемдік ақпаратқа осы қытайда жүріп жатқан геноситтік саясаттың шын екенін концлагерьдің бар екенін тіпті каждый ауыл аудандардың өзінде бірнеше жерде бар екенін қазақтардың мыңдап сан мыңдап қамалып жатқанын сол сияқты қалың шынай көзмен көрген ақпараттарын әлемдік ақпаратқа шығарды және геноцидті әлемде ең алдыңғы қатарлы адамдар болып осы қытайдың жүріп жатқан аяусыз жанш ұлт жаныштау саясатын жариялады жария етті әлемдік ақпарат осыдан кейін қытайдағы геноиттің шын бастап көз жете бастады және оның соңынан ілесіп қазақтың батыр қайсар ұл қыздары қытайдың жасап жатқан генасттік саясатын, саясатын жалғасты әлем ақпаратына жариялады соныменен сайрагүл сауытбай осы лагерді көзімен көрген алғашқылардың бірі болып әлемдік ақпаратқа шығарған нағыз батыр болып елдің есінде қалды және сол ыыы ә, серікжан біләшұлы бастаған атажүрт еріктілерінің ідмі ә, халықаралық ә, дүмпу қозғауының арқасында сайрагүл сауытбай ә, осында қалдырылды бірақ азаматтық ала алмай шетелге кетті ал енді өкінішке орай сол кездегі серікжанның жанында жүрген күрескерлердің қазір көпшілігі қайталанып иесін қапқан ит құсап ә, белгілі бір адамдардың себебімен енді олардың артында бір кім тұрғанын бір алла біледі әйтеуір бір адамдардың себебіменен ә, қайта қайырылып өзінің кезінде жүм, бірге жұмыс жасаған шаңырағына шабуыл жасап қайтадан серікжан біләшұлын жаппай қаралауға өтті енді оның артында міндетті түрде бір күштің бар екені анық ол ар жақтың күші ма бері жақтың күші әйтеуір бір белгісіз артта тұрған перді артында тұрған күштердің себебімен бұлардың барлығы қазір серікжанның сөзін жоққа шығаруда дегенмен де халық ә, арасынан өздігінен ә, оянған халықтың өздігінен жаңағы көздерімен көріп келген концлагерьдің тірі ә, қытайдың қитырқы саясатын күні бүгінге дейін жалғасты әшкерелеп жатыр ондағы қазақтарымыз әлі толығыменен еркіндікке шыққан жоқ ал енді бүгінгі таңда сондағы әлемге танылған әйгілі батыр қызымыз сайрагүл сауытбайқызы америкада батыр әйел сыйлығын алды осы сыйлықты алғаннан кейін баяғыда сол жаңағы ә, ата ерктілернің еңбегін жоққа шығарып қытайда ондай нәрсе де болып жатқан жоқ деп жүрген бір топ қытай деп жүрегі соғатын қытайдың жалдамалы иттері ә, және жалғасты шабуылдарын совет тоқтатқан жоқ үдетпесе тоқтатқан жоқ келе жатыр жалғастырып Ә, жақын арада әлеуметтік желіде бір көріп қалдық аты төлеу ма төлеу тұмарқан болу керек жаңылмасам алтай өңірінен көшіп келген азамат осы және бірнешеулері бар осы сайрагүлдің ә, осы сыйлықты алғаны жөнінде ә, қытайды ақтап сайрагүлді даттап бір әлеуметтік желіде боқтанған сөздері жүр ал енді осы, төлеу дегеннің жеке басына келер болсақ 2018 мың шекарадан біткен қытайдан келген қазақ болып қазақстанның тұрғылы қазақтарының тұрғылықты қазақтарының өзі шекарадан ары өтуге батылдары бармай тіпті осы азаматтығын қазақстан азаматтығын алып алған қазақтар да шекарадан ары өткенде тұтқындалып түрмеге жабылып жатқан кезі болатын шекарадан ары қарай оралманның өтуі бері қарай өтуі мүлдемге мүмкін болмай қалған кезде 2018 жылдың жазында қатты бір сондай саясаттың шиеленісіп тұрған кезінде жаппай қазақты тұтқындап жатқан кезде алтай өңірінен алтай аймағынан жаңылмасам жалғыз қазақ көшіп осы шығыс қазақстанға өтті ә, бір қызығы сондай адам баласы шекарадан ешкім өтілмей ған кезде бірнеше адамдар өтіп жатты ә, қазақстандағы қытай диаспорасының мүшелері емін еркін қытайға өрімшіге пекинге ұшып барып саяси жиналыстарға қатынасып емін еркін келіп жүрді және алтай өңірінен жалғыз семья көшіп өтті сол азамат осы қазақстан жеріне көшіп өткеннен кейін біз егер де ол кімнің көшіп өтіп жатқанын кімнің келіп жатқанын ешкім білмей қалар еді ол егер ашыққа айғайлап шықпаған болса ол келді келе сала бір екі айдан кейін мен келгеніме бір ай болды қазақстанға деп қазақстандағы мына болып жатқан әлеуметтік желідегі үлкен саясатқа енді мың жерден саясат емес десек те бұл саясат осы саясатқа кірісіп алып кетті менің таңғалғаным осы қазақстанға қытайдан көшіп келген немесе басқа мемлекеттерден көшіп келген азаматтардан оралмандардан ашығын айтқанда өзімізде осы бір ауылға көшіп келіп жатып осы ауылдың тірлігіне келе салып бір жыл екі жылға дейін олай бас салып кірісіп араласып кеттік деп айта алмаймыз кімде кім айта алмайды келе салып ондай бір ай ішінде мемлекеттегі жүріліп жатқан мемлекеттегі саясатқа әлеуметтік желіде қызғын талқыға кірісіп кету білмеймін енді ол не деген білім ол не деген керемет ерік жігер деп адам таң қалады. Құліп, келді да кірісіп кетті бірақ кіріскенде де келген бетте серікжанды жамандап аташты қаралап алып жөнелді бұған таң қаласың соған қарап осындай кереметтей оқыған білімі бар азамат па екен деп ойлайсың әрине өйткені келе салып олай бір мемлекетте жүріліп жатқан әлеуметтік желдегі дүмпуге кірісіп кету басыменен ол енді екінің бірінің қолынан келе бермес солай ойлап жүрген азамат осы жақын күнде сайрагүлдің <coughs> сайрагүл сауытбайқызының америкадан алған сыйлығы жөнінде қытай компартиясы <coughs> бірден сайрагүлді сарагүл сауатбайқызы қаралауға көшті яғни сайрагүлдің әпекесін сіңлісін сөйлетіп ә, ол ешқандай да концлагерьде болған жоқ ол жерде істеген жоқ өтірік сайрагүл өтірік айтып тұр деп өзінің енді бір әке бір шешеден туған әпеке сүңілдері. Жаманда жамандады әрине енді оны түсінеміз олар қытайдың қыспағында айтып отыр бәлкім ол арада сіз болсаңыз да біз болсақ та бәлкім жан үшін өзін қорғап қалу үшін енді жанды қорғаудың өзі де парыз алланың алдында сондықтан өзін қорғау үшін айтқан болуы мүмкін оны енді дұрыс қабылдаудан басқа амалымыз жоқ ол байқұстарға да амал жоқ еріксізден солай сөйлеп отыр деген ойдамыз ал енді мынау қазақстанда тұрып қазақстан азаматтығын алған қытайдың жандай шаптары олар да сол қытайдың идеясымен бірге сайрагүлді қаралауын бастап кетті мына қазақстанда кейбір жергілікті бауырларымыз қазақстанда қытайшыл жоқ ол серікжанның шығарып алған сөзі деп жүрген азаматтар жарайды серікжанның сөзінен серікжанның іс әрекетінен қазақстанда әлдекімдер зардап шеккен болсын ұлт зардап шеккен болсын сіздердің сөздеріңіз бойынша ал енді мына сайрагүл сауытбайдың америкаға барып әлем халқы алдында осы батыл батыр әйел сыйлығын алуының қазаққа қандай зияны бар сіздер айтыңыздаршы мына қазақстандағы серікжанды жамандап жүрген топтар серікжанды жамандайсыздар ал енді сайрагүлдің осы сыйлықты алуының ұлтқа деген қазақ халқына деген қандай зияны бар осыны айтып көріңіздер ешқандай зияны жоқ шығар ал енді мына төлеу тұмархан ба осы азаматтардың но жарқын деген азаматтардың сөзінің айтысы бойынша сайрагүл сауытбай ол сыйлықты алмау керек қазақ ешқашан ол сыйлықты алмау керек неге өйткені бұлар жүзде жүз қытайдың саясатын қолдап қытайдағы жүріліп жатқан ұлтты жаныштау саясатын жоққа шығарып отырғандықтан қытайдың сөзін сөйлеп қытайды ақтап жақтап отыр ал енді бірақ бұлардың басындағы ә, бұларға нұсқау беріп отырған басшылары өз атыменен шығып осы сөзді өздері айтатын болса өздерінің кім екені онсыз да халық алдында белгілі болып тұрғандықтан өздерінің қытай диаспораларының қытайдың сөзін сөйлеуші қытайды ақтаушы мүддесін қорғаушы азаматтар екенін халық біліп қалғандықтан өздері айтпай итаршыларының қолымен бес теңгеге сол итаршыларына айтқызып отыр олардың сөзі бойынша сайрагүл сауытбай қытайдан кредит алып қашып келген оңбаған екен ал енді қытайда дейді жаңа біреулер айтады қытайда бұл кредитті дейді жеті адамға бірлестіріп ә, біріктіріп басын қосып жеті адамға бірге береді қалған алтауын сайрагүл сорлатып кетті дейді енді бұл бейшараның сөзі күлкілі қытайдың кредиті оның айтып тұрғаны рас ондай кредит бар ол ондай кредит тек қана қытайда ауыл қыстақта егінші малшыларға олар енді кредитін қайтарарға үлкен мүмкіндігі болмағандықтан егін егетін егінші малшыларға берілетін кредитті лямбау дейді немесе біріктіріп Ләнлі қылып бір біріне бірлестіріп кредит беру дейді лямбау дейді жеті адам он адамға дейін бірлестіреді оларға ондай төрт жүз мың бес жүз яғни жиырма миллион отыз миллион теңгеменен олай кредит бермейді оларға оларға жаңа көктемде егіс науқанын жүргізу үшін малын төлдетіп жайлауға шығарып алу үшін береді бес мың ұян ары кетсе он көлемінде тіпті өте үлкен сомада болса малы көптерге жиырма мың беруі мүмкін яғни ә... 500 жүз мың теңгеден бір миллион теңгеге дейін аралығында оларға құх, кредит береді және оны он семьяға бірлестіріп біреуіне бір миллионнан берсе он семьяға он миллион теңге береді ал енді жаңағы жеті адамның басын қосып біреуіне жиырма миллионнан бір жарым біреуіне 20 миллионнан жеті адамға жүз миллион кредит беріп салмайды қазақтың қолына ешқашан да ал енді ондай кредиттің түрі көп ондай кредиттер үй алуға немесе көлік алуға басқа да жағдайларменен өзінің ә, айлық менен кредит алуына болады бірақ ол кредитті ондай жеті адамның басын қосып біріктіріп бермейді ол тек қана жаңа қытайдың сөзін сөйлеп отырған азаматтар құдықтағы бақа сияқты аспанның үлкендігі осыншалық деп өзінің ана ауыл қыстақта көріп қалған жаңағы жеті адамның басын біріктіріп беретін лянбаун әкеліп қазақстанда сайрагүл сауытбай солай алған деп сайрагүл сауытбай егінші емес білсеңіздер сайрагүл сауытбай малшы емес ол жерде сайрагүл сауытбай мемлекеттік бюджеттен зарплата алып отырған кадр сондықтан ол жеті он адамның басын біріктіріп кредит алуға ешқандай да мүмкіндігі де жоқ мүдделі де емес ол кредитті ала алады өзінің зарплат алайда ол құйқы, құйқы, ондай 300-400 мың кредит болмауы да мүмкін ал енді шынымен де сондай қарзылық мәселе болып сайрагүл сауытбай 300-400 мың ұянды тастап қазақстанға қашып келсе халықараның алдында америка болсын еуропаның 40 мемлекеті болсын дүние жүзінің екі мемлекеті бірлесіп келсе де қаржылық алаяқтықпен қашып кеткен адамды қытай болсын тіпті дүниедегі ең кішкентай мемлекеттің өзі халықаралық соттың алдында ол адамды қайтарып ала алады немесе ақшасын қайтартып ала алады оған әр қандай мемлекеттің мүмкіндігі бар қытай бұл да не үшін сайрагүлді қайтарып ала алмай отыр өйткені сайрагүл қытайда жүріп жатқан ұлттық езгіні генестік саясатты әлем ақпаратына ашқандықтан сайрагүлді қытай бүгінгі таңда қайтарып ала алмай отыр сондықтан сайрагүл барып америкадан батыл әйел сыйлығын алған кезде қытайдың қылмысы тағыда аймантай болып ашылып жатқан кезде қытайда жүріліп жатқан генасистік саясаттың шын екендігі әлем ақпарат алдында дәлелденіп жатқандықтан олар сайрагүлге шыдамаған буаз итін жүгіртеді деп сайрагүлге түрлі жалалар жауып өзінің туыс туғандарын сайрагүлге қарсы пікір айтқызып жатыр сонымен бірге қазақстандағы қытай құлдар қытайдың итаршылары қытайдың жандайшаптары қытай компартиясымен бірге қытайдың бас елшілігімен бірге қытайдың осындағы жалдамалы иттерімен бірге сайрагүл сауытбайды қаралап жатыр ал мың жерден айтсаңыздар да әлем ақпаратында әлемдік өх, саясат алдында қытайдың ұлттық езгісін бүткіл жер шарына тұңғыш рет көзмен көріп әшкерелеген ең алдыңғылардың бірі және бірегейі сайрагүл қызы міне ағайын қазақстандағы жаңағы қазақстанда қытайшыл жоқ серікжанның шығарып алған сөзі деп жүрген азаматтар көріңіздер егер олардың ойы тек қана серікжан жаман болып серікжан ғана өтірікші болатын болса онда мына сайрагүл сауытбайқызын не үшін жамандайды сайрагүл сауытбайқызын қазақстандағы серікжанды жамандап жүрген азаматтар сайрагүл сауытбайқызын жамандайсыздар ма егер де жамандасаңыздар онда сіз де қытайшылсыз жүз пайыз сізде қытайшылсыз өйткені сайрагүлдің ашқаны тек қана қытайдағы аз ұлттардың ұлттардың езгісі көріп жатқан аяусыз жаныштаудағы көне көріп жатқан сондықтан сайрагүл сауытбайды қаралаған адам ол жүзде жүз қытайдың жалдамалы иті деген сөз ал енді қазақстанда қытайшыл жоқ деп жүрген азаматтар осыдан ақ сараптап қазақстанда қытайшыл бар қытайдың сөзін сөйлейтін адам бар жоқ па дегенді білуге болады сайрагүл сауытбай ешқандай да бір ұлттың мүддесіне атағына абыройына даңқына қазақстанның мемлекеттігіне кесірін тигізетін шаңның тозаңындай да ешнәрсе жасаған жоқ тек қана қытайдың генестік саясатын әлемге ашты сондықтан сайрагүл қазақтың батыр қызы және бұдан кейін де мәңгі тарихта аты алтын әріппен бірге қалады ал сайрагүл сауытбайдың аты тарихта аталған жерде серікжанның аты аталмау мүмкін емес осы әлемдік резонансты тудырып сайрагүлдің елде қалуына үлкен септігін тигізген ата еріктілерінің сол кездегі идеялық жетекшісі енді басшысы десе кейбіреулер шамданып кетер жарайды еден жуушысы болсын серікжан біләшұлы сол кездегі осы сайрагүл оқиғасын әлемдік ақпаратқа шулатып шығарған сайрагүлдің осындай деңгейге жетіп аман есен қазақ елінде қалуына түрткі болған үлкен бір тұлға ретінде алтын әріппен аты жазылатын адамдардың бірі де бірегейі серікжан біләшұлы болмақ